қалып тұрады. Сен өз. Ал, сен өз жерің қалып тұрады. Барлық азаматтар осында келісіп той той қыласа берсін. Сау болсын. Қабыл болсын. Мен бағыра жүре беремін. Мен ет деп тұрып алдым. Басы түбі ары қарай бір іш таппаймын да қаяқ. Неде құдалар өзің қал. Қарасыз деп айтқан. Трактор келгенде мен жүрем, құдалар шаруам. Мына құдалар шаруам. Ең бір құда, ең бір құда емейді ғой. Ол ең бір құда. Атын сол бір ғой деді. Ол түбі кеме. Қайдан кел Айсаке? Кел сом. Солар бұны бір шатырмысың. Мен қатты тұра тұрмын. Сол мен Айын Амбабат. Ал енді мынау заңды некелерін сұқты болсын. Заң негелерін сұқты болсын. Мен баланың атын қызыла жазылайын. Баланың атың мен? Абай. Абай кімді бұл? Шәріпбек. Шәріпбекті бұл? Аға, қыз? Лейла. Лейла. Ал енді некенің өзі үш шарты болады. Осы үш шартыммен сіздерге қоямын. Осы үш шарт орындалатын болса, әлхамдулиллах некелеріңізді қиямыз. Бақылма. Бірінші шарты мұсылман болуларыңыз керек. Екінші шарты сіздер куәландырылуыңыз керек. Куәлі болу керек. Сіздер бірін-біріңізге разысыз ба? Жоқ болмаса, біреу зорлап тұр ма? Соның разылығын білуіміз керек. Үшінші махр дейді, қызға беретін бір әдия, яғни сыйлық махр дейді. Махр хақысын төлеу. Соған қаншалықты мәһір бересіз, соны белгілейміз, сосын бәрі некесін қиямыз. Ал енді Абай Шәріпбектің ұлы сіздің мұсылманшылыққа, мысалы мен лә иләһә илләллә мұхәммәд расулуллаһ деп мен мұсылманшылыққа тілімменен иман келтіремін. Сол сияқты сіздің мұсылманшылыққа қандай бір иман келтірейік кішкене. Мұсылман екеніңіз бізге дәлелдеп беріңіз тілменен. Агар бұны дәлелдемейінше мен неке қимаймын, осыны жаттап үйреніп келесіздер, сосын бәрі некесін қиямыз. Дұрыс па? Ал енді ата-анасы үйретіп қою керек міндет осы жаңағы біз мұсылман баласы болғаннан кейін сол лә иләһә илләллә мұхәммәд расулла кәлимасын жаттап алуымыз керек. Айтасыз ба? Білмейсіз ба? Айтасыз. Лә иләһә илләллә мұхәммәд расулла.
Мені дай той қой, мен алдында тұрып тастым. Аузу биллахи. Айт мені. Мінеш шайтан. Бисмиллахир-рахман. Аш-ваш мен айтқанда айтам. Ла илаха. Сіздер ма? Ата-анасы бар ма осында? Сіздер үйрет қойларыңыздар сізге. Білдіңіздер ма? Үйретпесі болмайды. Алла тағала сізге ақыл ес берді үйлену үшін. Сол Алланың барбірлігін білу керек. Мақұл ма? Ұят бол адам білмесе. Ал енді Ләйла Мұхаммедтіңізді сізді көрейік. Кән Ла илаха илляллах Мұхаммед расулуллах деп айта аласыз ба? Айтып кіші. Ла илаха илляллах Мұхаммед расулуллах. Сәл қадай. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم لا إله إلا الله محمد رسول الله يستنزل ما؟ أين الله رحمة جاكسة قز خير دن أون ستجاك نمس ما؟ أبدا سيوز من مقارن نستر مصر يند جاكسة Бұл енді кәлима тілі келді. Мұна осы отырған аға да, осы отырған бәрліңіз Алланың алдында. Ерте мұна халықтың алдында жауап береміз бізді сіздердің заңыбын екеге тұрматқандарың үшін мұны күвәлеріміз бізді. Дұрыс ба? Ал енді үшінші мәхір, мұна қызға не әпересіз? Қанша сонды хади алып бересіз? Мәхір дейді. Қанша сонды? Жоқ, ақшасын айтып, осындай, мың сом болмасын, екі мың сом болмасын, үш мың сом деп, ақшасын айтуым керек. Өміріңнің ақырда ішін құтылсаң болды сен. Қанша? Мың сом ба? Ләйлә, мың сом саған аз болмай ма? Бір көйлек тұрады аз мың сом. Аз емес ба? Аз емес ба? А, рахмет, мың сәт деген. Бал. Балдар тәйлі көрегі болу. Ал енді... Миллиард айтпайсың ғой онда. Сол мына алхамдулиллахи роббил аламин. Енді шарты былай. Сіз мынау абай әуелі Алла қосқан сіздің қосағыңыз, бұл кісі алал жарыңыз, бұл кісіні өте құрмет қыласыз, Ләйла. Бетінен алып, қатты сөйлеп, бұл кісіні ренжітіп қапа қылу болмайды. Ал енді бұл кісінің абайдың рұқсатсыз кино театр, болмаса вечер, болмаса төркінге кетіп қалу болмайды. Бұл кісі қашан рұқсат береді, сонда ғана кетесіз. Рұқсат бермейінше кетпейсіз. Бұл кісінің рұқсатымен болады, және келісіп тірлік жасайсыздар. Ал енді абай маған сен рұқсат берді екен деп, Ләйләнің ділін ренжітуге, қапа қылуға, болмаса боқтағандай сөгуге сенің хақың жоқ. Шетелге көшеміз, басқа жаққа деп, бұл кісінің қапа қылуға сіздің де хақыңыз жоқ. Сіз тек қана жақсы мәміледе боласыздар. Екеуіңіз келісіп, не бір жұмыс болатын болса, мәміле қыласыздар. Ал енді арақ ішіп, қайырғы сөйлеп жатып қалу, жолдасының үйінде жатып қалу болмайды. Өзіңнің үйіңе уақытында келесің. Егер де бір басқа әйел алғың келіп, басқа әйелге үйленгің келсе, Ләйләдан рұқсат сұрайсың, осы Ләйлә рұқсат берсе аласың, болмасы жоқ. Түсіндікті ме? Әуелі Алла тағала сендердің рызқын есібіңді жеткізіп беруші. Алла саған рызқын есібіңді жеткізіп береді. Бірақ сол тапқан дүниені әкеліп, мына бір жерге тұрасың, Ләйлә соны аманатжанын аман сақтап, балдарға тәрбие беруші Ләйләнің міндеті. Бұған сен жұмыс істе қызмет қылды, мысалы үшін бұйрығыңа хақың жоқ, мысалы үшін өзі қарар жұмыс істеймін десе. Түсіндіңіз ба? Ал енді, Абайдың ата-анасы сіздің ата-анаңыз, Ләйлә. Ләйлә сіздің ата-анаңыз, Абай саған ата-ана. Сондай ата-ананы құрмет қылыңдар. Сіздерді ата-ана 9 ай, 9 күн қарында көтеріп, осыншалықты дәрежеге жеткізді. Сіздер ойламаңыздар, біз аспаннан салдыра түстік деп. Сол үшін ең бірінші ата-ананы қашан да болса да құрметтеп сыйлай жүрсеңдер, сендер Құдай қаласа сіздерді де сыйлайды. Ойым мынадыр. Сіздердің некелену осы, алхамдулиллах, кейбір адамдарға некеде нәсіп болмай, әшін қосылып жатқан адамдар көп. Бұл өзі некелену, мына Алланың үйіне келіп, мешітке келіп некелену бір үлкен бақытты адамсыздар сіздер, ата-аналарыңыздың алдында. Сол үшін мен некенің құптасын оқимын әзір, сіздерді өмірлерінің ақырына шейін тату-тәтті өмір сүру үшін плашетімді варифет тастаймыз әзірді қаласа. الحمد لله الوحب المحمود هو الله والمصطفى رسول الله الحمد لله الذي جعل نكاح سنة للأنام وفازلا وقاتلا بين الحلال والحرام والصلاة والسلام على رسوله سيد الأنام
وعلى آله وأصحابه برارة الكرام. كما قال الله تعالى أمرنا بالنكاح ونهانا عن الصفاح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنكحوا أيمانكم والصالحين من عبادكم وإمائكم يكونوا فقراء يغنكم الله من فضله والله واسع عليم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنكحوا من سنتي فمن لم يعمل بسنتي فمن منه فمن ليس مني. صدق الله العظيم. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ويفعنا وعيته بالذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم. Alende mana aytıwatır sizlerge halal men aramda ajratıp jürüşün tura jolda jürüşün sizlerde Allah Taala osunday nekige Peygamber Aleyhisselam sünneti bul. Sol şun özlerin kalplarında haram nerseden tiyilirler. Misal haram nersege Allah'ın men etken şimdik belle masqlatın nerse ana doğruzun etlerinin özlerin saqtan da baldar jaqsar bilemizler. Alende 18000 alemning jaratuvchisi bo'lgan Alloh taolaning amri bilan payg'ambarimiz Muhammad alayhisalomning sunnati bilan bizning ota-bobomizning yo'li bilan o'sha yerda o'tirgan og'alarimizning, afalarimizning, inilarimizning barligining kuvaligi bilan bugundan boshlab avay Sharifbekning o'g'li Layla Muhammadning qizi bugundan boshlab alal jarlqa qabuldaysizmi? Qabuldaysizmi? Qabuldaysiz avay. Al endi sizni osmay Layla jan, Layla mana avaydi bugundan boshlab mening o'zimning alal jarim, alal joldasim deb o'z zeningizni boshlab yorasizmi bu kishiga? Turmush qurgan. Surat al-Fatih. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alayhim, ghayril maghdubi 'alayhim waladh-dhallin. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين آدم حواء وكما ألفت بين عائلة فاطمة الزهراء وكما ألفت بين محمد مصطفى وحادثة الكبرى. غفرانك ربنا وإليك المصير. حال يندى أنا نيك السوغلات نت سوداي تنق بولسن بالداي تت بولسن دبنا قانتر لسر دير جدن ونه دولا رسل وزيان يسالوغ دالا مختوزن حال يندى نيك تتوزن رحمي Bak